Жоспарлы кеңестің күн тәртібінде қаралған келесі мәселе жұмыспен қамту орталығында қолға алынған шаралары барысы болды. Бұл тұрғыда орталық директор Қарлығаш Ғафарова ақпар таратты. Жауапты жүйе басшысының ақпаратына сүйенер болсақ, нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған еңбек бағдарламасы қаламызда негізгі үш бағыт бойынша жүзеге асырылды. Барлық делік бағыттар бойынша көрсеткіштер өз деңгейінде орындалып отырса керек. На текущую дату по вопросу трудоустройства обратилось 1812 человек. Ағымдағы кезеңде жұмысқа орналастыру мәселесі бойынша 1812 адам жүгінді. Оның ішінде 1657-сі жұмысқа орналастырылды. Немесе көрсеткіш 91.4%-ға орындалды. Өткен жылы бұл 95%-ді құраған. Есепте тұрған жұмыссыздар саны 212 адам, 2018 жылы 215 адам болған. Тіркелген жұмыссыздық деңгейі 0.5%, өткен жылы 1.2%-ді құраған. Жалпы жұмыссыздық пайызы 4-ке тең. Осылай деп мәлімдеген Қарлығаш Ғафарова, бағдарламаның бірінші бағыты бойынша 181 тұрғындарымыз қысқа мерзімді курстарға жіберіліп, оның ішінде 138 азамат білімдерін аяқтаған. Екінші бағыт бойынша кәсіпкерлікті дамыту мақсатында 26 жерлестеріміз шағын кредиттерге ие болса, тағы 30 азамат арнайы бағдарлама шеңберінде қосымша гранттарға ие болған. Жастар тәжірибесіне есепті кезеңде 86 бітірушілер жолданып, көрсеткіштер толық мөлшерде орындалған көрінеді. Есепте тұрған жұмыссыз азаматтар бойынша жұмыстарды жалғастыру қажет. Себебі өздеріңіз білетіндей, бұл мәселе бойынша бізге көп келеді. Сондай-ақ атаулы әлеуметтік көмек бойынша жүгінетіндер қатарда біршама. Сондықтан тұрғындарға әлеуметтік көмектің уақытша берілетін қолдау екенін түсіндіріп, тұрақты еңбекке орналастыру қажеттігін ұғындыру керек деді қала әкімі. Жиналыс жалғасында тұрғындарды арнайы мерзімдік оқуларға жіберу бойынша мәселелер ортаға салынды. Оны шешу жолдарын қарастыру қажеттігіне сөз болды. Осы ретте шаһар басшысы бұл сауалды қадағалау қажеттігін жауапты жүйе өкілдеріне жүктеді.